Дүкен ішіне кіре қалсаңыз, киімдердің түр-түрін таңдап, ұнағанын аласыз. Әлбетте, сатып алынған киімдерді киюге асығып тұрасыз. Ал жолмай, бірден киіп алған киімдер сіздің теріңізге түрлі аурулар жұқтыруы мүмкін. Ол медициналық тұрғыдан да, былай гигиеналық тұрғыдан да ол дұрыс емес. Көбінесе жаңағы киімдерді басқа адамдар киген кезде көптеген тері аурулары бір-біріне адамдардан жұға бастайды. Әсіресе көп таралған тері аурулары микоз деп жатамыз, щесотка, педикулез аурулары осы тері арқылы адамнан адамға жұғып отырады. Ал футболканы жиі киетін болсаңыз, әсіресе ақ футболканың мінсіз ақтығына қол жеткізу үшін өндірушілер құрамында сілтілердің жоғары мөлшері бар заттарды жиі қолданады. Жаңа киімнің көптеген консерванттар болады. Мысал айтсақ, жаңа киімге формальдегидтер жағып қояды. Ол жаңағы киімдерді тасымалдау кезінде жаңағы көгерулердің алдын алу үшін. Ол киімді киген кезде жаңағы сәби болсын, үлкен адамдар болсын, аллергияға тудырады. Сонымен жаңа киімді киюге асықпаңыз. Міндетті түрде құрамы табиғи матадан тігілгеніне көз жеткізіңіз. Киер алдында бір жуып алсаңыз, денсаулығыңызға зияны тимесі анық.